Сәлем, сұлу аналар және кішкентай ғана балақайлар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бізде Кәусар екеумізде өте жақсы, е? Иә. Осы бағдарламаны көріп отырған барша аналарымыз маған хат жазып, сіз Атлас лентасынан бізге осындай әдемі заттар жасап үйретсеңіз деген секілді көп хаттар келеді. Мен бүгін сонымен сіздермен бір әдемі шашқа тағатын бұйым жасап көрсетпекпін. Ол үшін бізге осындай Атлас лентасы керек. Мынау не бізде, Кәусар? Қайшы. Қайшы, иә? Мынау? Моншақ. Моншақ. Резинка. Резинка, мынау фетр. Матасыр, иә? Мынау бізде майшам қажет бізге. Ендеше біз бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Кәусар, сен маған мына атлас лентасын қиып көмектесші, жарай ма? Осы күлтелерді қалай жасау керек екенін мен сіздерге қазір көрсетемін. Бұған көп уақыттарыңыз кетпейді. Біз бұл қандай түс, Кәусар? Жасыл түс. Біз жасыл түсті таңдап алдық. Қане, қиып жіберемін да. Міне, осы айнан қиып аламыз. Және де теңдей етіп екіге көлденесінен осы айнан екіге бүктейміз да. Бір қапталын үш бұрышты етіп қиямыз. Қиямыз. Қия берсен. Және де бізге ол үшін майшам керек. Енді қараңыздар, үшбұрышты етіп қидық. Бұл жағдай отқа тигізген уақытта екі жағы бірден жабысып қалады. Сол үшін бұл жұмысымызды жеңілдету үшін өте қажет. Үстіңгі жағынан осылайынан басып жібересіздер. Сол кезде күлтенің басы үшбұрышты осындай болады. Және де төменгі жағын осылай ішке қарай екі қайтарасыздар да бұл жерінде майшамның көмегімен жабыстырамыз. Міне, сол кезде бізде осындай гүлдің күлтелері пайда болады. Міне, қазір тағы да біреуін көрсетем. Отпен жұмыс жасағанда абай боламыз. Балаларға бұны жеке өздер жасауға рұқсат бермеңіздер. Себебі отпен ойнауға болмайды. Міне, біз бірнешеуін жасадық. Енді осындай фетр қағазын аламыз да, бәрлігін, осай жасаған күлтелеріміздің барлығын тізбектеп, орналастырып шығамыз. Ол үшін бізге ыстық желім қажет. Қазір жаз мезгілі, қыздарымыздың, балапандарымыздың шашын неше түрлі етіп өріп, неше түрлі әдемі осындай шашқа тағатын бұйымдарды жасап, тақсақ, яғни ол әдемі болып көрінеді. Себебі кез келген қыз баласы әдемілікті жақсы көреді. Яғни ол үстіне киген киімді де қазіргі балалар ненің жақсы, ненің жаман екен өте керемет біледі деп ойлаймын. Біздің Кәусарымыздың өзі бұндай дүниелерге өте талғаммен қарайды. Міне, осылайынан жабыстырып алдық. Енді бұның ортасына біз осындай әдемі моншақтарды істейміз, Кәусар? Жабыстырамыз. Біз гүлімізді жасап бітірдік. Енді бұған қазір біз резинка осыны мында артқы жағына жабыстырамыз да болды. Бізде сонымен шашқа тағатын әдемі бұйымымыз
дайын болады. Кәусер қарыш, әдемі ма? Иә. Неге ұқсайды бұл? Гүлге. Гүлге? Бұл гүл. Бұдан сары түсін жасасаңыз, күнге ұқсайтын секілді болады. Өте керемет болған секілді. Сіздер де бізбен бірге үйлеріңізде ханшайымдарыңыз осындай кереметтей дүниелер жасап, үйреніп жүре беріңіздер. Бізбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.